Өмірде кәмелетке толмағандардың өз-өзіне қол жұмсауымен құқық бұзушылық фактілері жыл сайын артып барады. В полиция департаментінің мәліметіне сүйенсек, өткен жылы суицидтен 5 жасөспірім көз жұмса, ағымдағы жылы 9 сынып оқушысы ажал құшқан, ал қылмыс саны 57,8%-ға өскен. Бұл туралы елдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия отырысында айтылды. Полиция департаментінің дерегі бойынша 2020 жылы кәмелетке толмаған 9 жасөспірімнің өз-өзіне қол жұмсауға ұмтылу фактісі анықталған, үшеуі ажал құшқан. Содан бері мұндай деректер көбеймесе азаяр емес. Ағымдағы жылда 8 ұмтылу фактісінің біреуі өкінішке орай қайғылы оқиғамен аяқталды. Тергеп-тексерудің нәтижесінде жасөспірімдердің өз-өзіне қол жұмсауына ата-аналармен келіспеушілігі, қоғам мүшелерінің психологиялық қысымы, әлеуметтік желілердің ықпалы, отбасыларының әлеуметтік тұрмыстық жағдайы себеп болған. Қарындағы суицидке ұмтылған жасөспірімдер қауіп тобы ретінде ерекше назарға алынады. Олардың өмірге көзқарасын дұрыс бағытқа бұру мақсатында құзырлы органдармен бірлескен жан-жақты психокоррекциялық ведомство аралық қолдау жұмыстары жүргізілуде. Суицид жасаған жасөспірімдердің сыныптастары мен профилактикалық шаралар, кеңес, жеке сұхбат, видеоролик көрсету, өз-өзіне қол жұмсаған балалар, психикалық тұрғыда әлсіз балалар екендігін түсіндіріп, тренингтер өткізіліп, презентация көрсету үнемі жүргізіледі. Кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылық фактісінің саны да көңіл көншітпейді. 2020 жылы 41, 2021 жылы 68, 2022 жылы 30 қылмыс дерегі анықталған. Білім беру ұйымдарында кәмелетке толмағандар арасында ерте жастан жүктіліктің алдын алу және қыз балалардың тәрбиесі бойынша жоспарлы іс-шаралар ұйымдастырылды. Мүдделі органдардың өкілдерімен бірлесіп, облыс көлеміндегі мектептерде жасөспірімдер тарапынан құқық бұзушылық пен қылмысты болдырмау бағытында 200-ге жуық лекциялар өткізіліп, бұқаралық ақпарат құралдарына 133 мақала жарияланды. Барлық білім беру ұйымдарында жоспарлы кездесу апталық акциялар ұйымдастырылуда. 2023 мұндай қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін облысымызда отбасын қолдау орталықтары жұмыс істейді. Тұрмыстың зардабын тартып жүрген отбасыларға әлеуметтік психологиялық құқықтық қолдау көрсетеді. Басына іс түскен жан сенім телефоны арқылы мамандарға хабарласып көмекке жүгіне алады. Сенім телефон жұмыс жасайды. Сенім телефонына түскен хабарламалар негізінде отбасы мүшелері арасында денсаулық жағдайына алаңдаушылық, еңбек қатынастары мәселелері бойынша 15-ке жуық адамға консультативтік және психологиялық кеңестер берілді. Үйдегі зорлық-зомбылық әйелдер қоғам өміріне толыққанды қатысу мүмкіндігінен айырады, сондай ақ оның психикалық жай-күйіне теріс әсер етеді. Осы мәселелердің алдын алу және әйелдердің қоғамда белсенділігін арттыру мақсатында осы күнге дейін 18 ашық есік күні ұйымдастырылды. Жарқын болашақтың бейнесі жастар, сондықтан оларды қылмыс пен өлімге итеретін фактілердің көзін жоюға міндеттіміз. Бұл тұрғыда мемлекет тарапынан тиісті жұмыстар атқарыла береді. Орынгүл Қалмырза, Айбек Халымов.